Қадірлі ағайын, армысыздар. Келіңіздер, көріңіздер. Керней ұрпақтары баба рухына тағзым етіп, ас бермекке бел буда. Құран оқытып, ат шаптырып, алыс жақындағы ағайынның басын қосып, елдік пен бірліктің, дәстүр мен ғұрыптың жолын жалғап, ұрпаққа болған ұлағат, аталар ісі аманат деп отыр. Сіздерді Қарағанды облысы Шет ауданы Ақжал кентінің Көкшағыр алаңында 25-26 шілде күндері өтетін Көкбөрі Керней бабаның асына шақырамыз. Баба рухына Құран бағыштап, ұрпақтар басын қосу мақсатында өтетін аста ұлттық ат спорты ойындары, қазақ күресі, садақ ату және тағы басқа дүбірлі додалар ұйымдастырылады. Құнан бәйге 1-ші орын Chevrolet Onix автокөлігі, 2-ші орын 1 миллион теңге, 3-ші орын мотоцикл, 4-ші орын 500 мың теңге, 5-ші орын 300 мың теңге. Тоқ бәйге 1-ші орын Чанган X5 автокөлігі, 2-ші орын 1 миллион теңге, 3-ші орын мотоцикл, 4-ші орын 500 мың теңге, 5-ші орын 300 мың теңге. Аламан бәйге 1-ші орын Toyota Veloz Minivan автокөлігі, 2-ші орын Vaz Niva автокөлігі, 3-ші орын 2 миллион теңге, 4-ші орын 1 миллион теңге, 5-ші орын мотоцикл, 6-ші орын 500 мың теңге, 7-ші орын 300 мың теңге. Қазақ күресі 82 килограммға дейін. 1-ші орын Lada Grant автокөлігі, 2-ші орын 1 миллион теңге, 3-ші орын мотоцикл. Қазақ күресі 82 килограммнан жоғары түйе балуан, 1-ші орын Vaz Niva автокөлігі, 2-ші орын 2 миллион теңге, 3-ші орын 1 миллион теңге. Көкпар 1-ші орын 2 миллион теңге, 2-ші орын 1,5 миллион теңге, 3-ші орын 1 миллион теңге, 4-ші орын 700 мың теңге, 5-ші орын 500 мың теңге. Садақ ату 1-ші орын 1 миллион теңге, 2-ші орын 500 мың теңге, 3-ші орын 150 мың теңге, 4-ші орын 150 мың теңге, 5-ші орын 50 мың теңге, 6-ші орын 50 мың теңге, 7-ші орын 50 мың теңге, 8-ші орын 50 мың теңге. Қошқар көтеру 1-ші орын Қошқар, 2-ші орын 100 мың теңге, 3-ші орын 50 мың теңге. Бәйгелерге тіркелу 26 шілде сағат 10:00-ден 14:00 аралығында жеке куәлік міндетті. Қазақ күресіне тіркелу 26 шілде күні 8:00-ден 10:00 аралығында жеке куәлік міндетті. Ұлттық ат спорты түрлеріне қатысушылар бастарына арнайы каска кию қажет. 25 шілде күні Керней баба ұрпақтарынан құралған өнерпаздар сахнаға шығады. 26 шілде күні гала-концерт ұйымдастырылып, онда қазақ эстрадасының танымал өкілдері өнер көрсетеді. Қазақтың дәстүрлі ән өнерінің жарқын өкілі Наргенже, Арқа ән мектебінің белді өкілі, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Дәуренбек Әркенов, Керней баба ұрпағы Жүсіпбек Елебеков атындағы республикалық дәстүрлі әншілер байқауының бас жүлдегері Ардақ Мұқышев, аймақтық ғана емес бүкіл елге танымал Арқа сазы фольклорлық ансамблі, жаста жарық жұлдыз Жаз Дәурен, сондай-ақ әлемдік сахналарда өнер көрсетіп жүрген түрік әншісі Мұрат Япрак және басқа да танымал өнерпаздар қатысады деп күтілуде. Ерекше ескере кететін жайт, халықтың көп жиналуына байланысты интернет нашарлап, Каспий қосымшасы арқылы төлем жасай алмай қалуларыңыз мүмкін. Сол себепті қалтаңызға қағаз ақша сала келсеңіздер дұрыс болады. Келіңіздер, Керней баба асының қадірлі қонағы болып, атбегілер баптарыңызда, балуан күштеріңізді, өнерпаздар өнерлеріңізді сынайтын тарихи күнге куә болыңыздар.